Come here now, girl. Сәлем, достым! Мен соңғы ай ішінде бомждармен көп әңгіме соғып, олармен жақсы қарым-қатынаста болдым. Олардың айтуы бойынша, қарапайым адамдар олардың құқықтарын шектейді екен. Бұл шын ба? Мүмкін, тексеріп көреміз. Мен бүгін бомж болып қымбат ресторанға барамын және осы арадағы адамдардың реакциясын Казпранк Тайм YouTube каналы аударып береді. Олардың алғашқы видеоларын жақсы бағалап, каналдарына тіркелейік, себебі бәрі алда. Көреміз, достар. Кешіріңіз, сэр, мен бұнда тамақ ішсем бола ма? Жоқ, ішке кірмейсің. Ал менюді көруге бола ма? Жоқ, болмайды. Менде азын жоғын ақша бар. Жарайды, онда әрірек бар. Анда ма? Мен бұнда тамақ ішсем бола ма? Мұнда тамақ іше алмайсың. Іше алмаймын ба? Жоқ, ресторан басшысы қарсы болады. Ал бастық. Кетіп қалшы бұл жерден. Жарайды. Менюді көрсем бола ма? Меню? Сіз ондағы заттарды төлей аласыз ба? Иә, менде тиын тебен бар. Жарайды онда. Ал онда ішке кіріп тамақтансам бола ма? Жоқ, тек ішке емес. Кіре алмаймын ба? Жоқ, кіре алмайсың. Жақын жерде арзан пиццерия бар. Соған бар. Бір сағат өткен соң. Салам алейкум. Сәлеметсіз бе? Жылдамырақ менюді көріп шығайыншы. Уақытым Жарайды, тығыз. қазір. Менюді бір шолып шықсам бола ма? Иә, әрине, міне. Сендерде жеуге не бар? Әртүрлі мұхит өнімдері, краб, лобстер, тағы басқалары. А, сонда мен ішке кіріп тамақтансам болады ғой, иә? Әрине. Мен жақында осында болғам, таныдың ба? Не? Таныдың ба деймін. Иә. Маған просто машинамен үйімден кілтімді алып кету керек болды. Түсінікті. Енді сіз қарсы емес сияқтысыз ғой. Адамдарды түр әлпетіне қарап, статусына қарап ешқашан бөлмеңдер. Бомж болса да. Мен кеттім. Сіздерге қарап тәбетім қашып кетті. А, сіз әлгі? Иә, иә, мен сол бомжбын. Иә, иә. Сіз маған тамақ бермеген едіңіз. Сіз бізді кешіріңіз, келесіде бірден маған келіңіз, тапсырысыңызды қабылдаймын. Бұл шын ба? Иә, әрине. Ей, сіз әлгі бомжсыз ба? Мен сізге келгем, сіздер мені бомж деп қуып шықтыңыздар. Адамды статусына және де оның киген киіміне қарап ешқашан бөлмеңіздер. Иә, бұнымыз қате болды, кешіріңіз, ендігіде қайталанбайды. Жарайды. До свидания. Мен дым түсінбедім, не болып кетті? Бәлкім, Казпранк Тайм YouTube каналы аударғаннан болар. Солай, достар. Видео ұнаса, видеоға лайк басып, каналға тіркеліңіздер. Себебі ол маған алдағы видеоларыма көмек болар еді. Чао, амигос, арнаға тіркел, достым.